6 трек. 90 күнгі торығу. Жапанда жалғыз үй тұр қауқиып. Жалғыз ана, Құдай жалғыз, ол жалғыз. Ешкінің тоңмайынан тамызық қылған білте шамның жанына екіншісін қойды. Бір күн болса да жатар жерім жарық болсын дегені. Қайран жібек, ару жібек. Бір кездері ақтылы қой айдаған, үйірлі жылқы ұстаған байдың қызы. 16 қанат ақ үйден бұралып шығатын сұлу жібек. Жоқ, бұл ол жібек емес. Ел шетінде елеусіз қалған, ел бетіне қараусыз қалған, басына іс түсіп баспақшыл болған, баласы мен ерін қатар жерлеген қаралы жібек бұл. Іші толған қу сүлдерін сүйреткен пендеуи адам бейнесіндегі тірі аруақ бұл. Далада боран ысқырады, қыстың ұзақ түнін қалай қысқартпақ? Көпшікке қисайып көзін іліндірмек болып еді, қашқан ұйқы ұстатар емес. Ол да әлдей қайда алысқа көшіп кеткен сияқты. Ай өтті ме, апта өтті ме, үнсіздік билеген мына тар қапаста отырғанына 100 жыл болған сияқты. Шіркін заман-ай деп күрсініп қойды. Үйдің іші қара көлеңке. Білте шамның жарығы әне-міне сөнгелі тұрғандай жалқаулана жанады. Айрандай ұйыған қорқыныштың өзі әр бұрыштан жібекке үрейлене қарайды, ұрлана қарайды. Уақытты өлтірмекке әдет қылған ұршық үйіру күнделікті кәсібіне айналғандай. Ұршықтың жібін созғандағы шалт қимылын, мұң мен зарға толы ән салып отырып, деген әшші күрсінісінен қорқыныштың өзі қорқатындай. Әншейінде жібектей созылатын марқа жүні икемге келмей, бәлкім икемге келгісі келмей қитығып, бырт-бырт үзіледі. Ақ білегіндегі күміс білезіктері сырт-сырт тиіп, икемді қолдарымен үзікті қайта жалғайды, қайта үзіледі. Тойған қозының бүйіріндей томпайып, доптай домалаған ұршықтың қарны шермейіп кеткенін, жіңішке иірілген жіпті көтере алмай үзілетіндігіне көзі енді жетті. Тоқ орамды ұршықтың құйрығынан суырып, бұрышқа домалатып жіберді. Бөлменің едәуір бөлігін көлемі бақшадағы әңгелектердей ақ, қара, қоңыр түсті жіптер қораланып алып жатыр. Даланы ат бауырынан келетін қалың қар басып, ой мен қырды тып-типыл тегістеп, тіршілік тынысын тарылтқан сәттердегі жібектің айналысатын ермегі осы. Бала мен байдан, бауыр мен басқасынан өлідей де, тірідей де айырылған баспақшыл болған жібектің тірлігі. Уақытты өлтірудің бір амалы, арасында Аллаға мінәжат етуді де ұмытпайды. Қу моланы панағып өтемін бе, Құдай, өзің иіп, көктемге жетемін бе, Құдай. Көздің жасы көл болды етегімде, Құдай. Әлі тірі келемін жетегіңде, Құдай. Көрерімді көрместен өлемін бе, Құдай. Бір өзіңнен басқаға сенемін бе, Құдай. Тағдырынан алғанымен бір Алладан күдер үзбейтіндігін мәлім еткен жібектің жыры еді бұл. Қалың қайғы, қою мұңнан бір Құдайдың ғана құтқара алатындығына сенгісі келеді. Сенеді. Құдайын қарғамайды. Үйінен су кетіп, әшші шектей бұратылып жатып алмай, өз кеудесіне өзі дем беріп, еңсесін тік ұстау, ата-бабаларынан келе жатқан әулетке тән қасиет еді. Оның бір парасы осы жібектің кеудесінде тіріліп, қайта көктегендей. Зұлматтың құйынын үйіріп, бақытсыздыққа тап қылған залым уақыттың өтерінде біледі жібек. Омбы қар жіпсіп, жер тамырын қуалай ағып, қара жерге қуат бітіп, жер қарайып, күн жылынғанда, қу кепені тастап, елге қосылып, адамдардың бет жүзіне армансыз қарап, емен жарқын әңгіме тиегін ағытармыз-ау деген сенімге де еріп кетеді кейде жібек. Күміспен әдіптелген, сүйекпен беттелген сырлы сандықтың үстіндегі қаздай тізілген жібек көрпелерді сырғытып түсіріп, ішек қарнын ақтарды. Ішіндегісін төгіп жатып, тағы да ойға беріледі. Марқұм әжесі жеңіл әрі жұмсақ, жылы болады деп үкілі үмітпен бар өнерін салып, әдіптеп сырған көрпелердің күні біткен. Міндетін мерзімінен бұрын тоқтатқандай. Ендігі жерде сән салтанаттың, сұлулық пен әдеміліктің жібекке түкке де қажеттілік жоқ. Бір кездері үй ішіне әр беріп, жан бітіріп тұратын көнеден келе жатқан көркем дүниелер, ұстағанның қолында, тістегеннің аузында, жармаған большевиктердің қанжығасында кеткелі қашан.
Төрге сән беріп ілулі тұратын қалың кілемнің қаздиған шегелері ғана қалыпты. Көмектің арғаталарынан мұра боп атадан балаға жалғасып келе жатқан жалғыз жалаңаш қылышты сандықтың түбінен алып, тым болмаса көлденеңге көз қой деп жалаң қабырғадағы шегенің біріне іліп қойды. Кешегіден дейміз-ау. Көне әулеттің бір тарихынан хабар беріп тұрған жалғыз жәдігер осы ғана. Аз уақыттан соң 10 шақты көрпеден сыпырылған тоқтының торпақ жүні тулақ пен сабаудың арасында әбден түтіліп, толқынның көбігіндей шудаланып жатты. Көрінбеген күнін түнге ұрып, түнін күнге ұрып, қараңғы тамда ұршығын иіріп, зарлы дастандарын қайталап айтып, көктемді күткен тәубешіл жібек отыра берер ме еді? Иірген жібі үзілмесе де, ойы үзіліп кетеді. Ойда желі жоқ, жүйе жоқ. Осы мен алжасайын деген жоқпын ба деп өз-өзінен сұрап та қояды. Жоқ, алжасқан жоқпын. Алжасқан адам алжасқанын білмейді. Дүниеде кем адам өзімен өзі осыншама уақыт оңаша қалып, өзін өзі жақсылап танымаған шығар. Ара-тұра жасынан жадында қалған мұңлық зарлықтан есіне түскенін әндетіп айтып қояды. Жанынан шығарып, мен де сендей мұңлықпын, бірақ та ағаң жаныңда, дәмінде таттым қорлықтың, перзентім хақтың қолында. Өлмедім, көрдім басқасын. Маңымның бәрін жалмадым, тардай тағдыр шашқасын. Қоршаған сан мың сұрақтың бірде кірмес миыма. Тас бауыр еттің, жылаттың, бұл да бір алла сыйыма деп қоңыр даусымен әндетіп отырғанда біреу қосыла кеткендей болды. Елең ете қалған жібек орамалын құлағының сыртына қайырып тыңдай қалды. Әрі-сәрі әлтек-тәлтек ойын бөлген аш қасқырдың ұлыған үні болды. Құлағы анық естіп тұр. Аулақтан емес, дәл төбесінде олып тұр. Тұла бойы дір етіп, құйқа тамыры шымырлап қоя берді. Ей алла, көрсетпегенің әлі алды екен ғой. Менен бір төмпешігіңді аяғаның ба? Енді қасқырға жеметпексің бе? Осыншама зауалды үйіп төгетіндей қандай күнәм бар еді. Ішкі дүниесі жанып бара жатқандай қозғалды-ау. Іштен белгісіз қуат тепті. Жүгіріп сенекке барды. Бетіне қаймақтанып, мұз қатқан бақыраштағы судан сіміріп алды. Ішіндегі өрт басылғандай. Қабырғадағы қаланып тұрған сексеуілден құшақтап әкеліп ошақтың алдына тастады. Қасқыр ұлуын үдетіп барады. Үй төбесіндегі қамыстың сыбдыры естілгендей. Сіре мұзды қос аяқтап суырып аршып жатыр. Ұлыған сайын үні аянышты әрі қорқынышты. Ей, сорлай, сенде жазық жоқ, менде азық жоқ демексің бе? Әлде ұяластарыңды шақырғаның ба? Мына боранда тіске басар нәпақа таппай, иісшіл танауың осында, қорғансыз, шарасыз, жемтіктің барын сезіп келіп тұрсың ба? Іште тұрып төбедегі қасқырмен тілдескен түрі осылай. Сөзі аузында, қолы жұмыста. Сенектегі сөрелеп қойған сексеуілді төсеніштерді жиып тастап, үй ортасына үйіп жатыр. Тамызықпен отынды тұтатты. Төрдегі ілулі тұрған жалаң қылыштың жүзіне қол жүгіртіп көрді. Бабында екен. Жазда келген тайтелінің көзі осыған түспей, ертұрманға түскені қандай жақсы болды. Тапқан екенсіңдер езілетін, мүжілетін адамды. Қораланып келсеңдер де қой демеймін. Бәлшебектерден ала алмаған кегімді сендерден қайтарайын дегенінде жылаудан босамаған жанары ұшқынатып қайратқа мінді. Жібектің қайраттанбауға амал қалмаған еді. Өмірден көрген, заманнан көрген, адамнан көрген қорлығы, кеудесіндегі сартап болып қатқан кегінің шығарға жол табуы бүгін, дәл бүгін болмақ. От айналасына қызуымен жарығын таратып, сатырлап жана бастады. Жібек жоғары көтерген қылышын жалынға жанып алып, отты шыр көбелек айналып, түсіңдер қане, түсіңдер, бұны да Құдай ісімдер, түсіңдер, кәне түсіңдер, қанымды қақтап ішіңдер деп әруақтана айғайлады.
Бала кезінде ауру меңдеген адамды емдеу үшін бақсы құшынаштар елді жиып, киіз үйдің ішінде екпіндеп, зіркілдеп, екі иығын жұлып жеп, зікір салушы еді. Жібек те мәжбүрліктен көргенін қайталауда. Тек қолында қобызы мен дабылы жоқ, жалаңаш қылыш оларын жоқтатпайтын сияқты. Түсіңдер, қане төбеден қанымды қақтап ішкенмен, ешкім жемеген. Түсіңдер, қане түсіңдер. Түсіңдер дедім. Түсіңдер. Сендерге менің ісім бар деп қылышын қоя салып, жанып жатқан сексеуілдің шоғын уыстап босағаға қарай шашады. Қолы күйер емес. Жібектің зікірі басталғаннан қасқырдың үні өшіп еді. Оған мән берер емес, тоқтам жоқ. Үй ішінде алқынап жүрген өз сөзінен басқа дыбыс естілмейді. Үйді басып қалған қалың қардың түсі өзгеріп, бозамық тартыпты. Қасқыр болмағандай да, келмегендей де. Екпінін басып, шашылған оттан қашықтау барып өкпесін басты. Есіне әлдене түскендей алақанын жасып қарады. Үлбіреп, күлбіреп, күйгендігі байқалмайды. Ауырмайды да. Бұл құдірет маған қайдан пайда болды? Өз-өзіне түсінбей сөніп бара жатқан қоламтаның жанына отыра кетті. Адам төзбес қорлық беріп, сол қорлықтың қарасын бұзып шығар қайрат берер бір тылсымның барын ойлануға дәл сол сәт мұршасы болмады. Жынынан айырылған бақсыдай басын төмен салып, ойланыңқырап кетті. Нәр татпағанына біраз бопты. Қарны ашқандай. Адымдап барып, сенектегі мейіздей қатқан сүрді әкеліп қазанға салды. Молынан салды. Ендігі оның арманы тойып тамақтану және ертеңгі шабуылға әзірлену. Қасқырдың қайта соғуы мүмкін. Көптен өзіне бағынбай қалған балғын денесіне қан жүгіргендей. Жүрегі де қанасына сыймай, алда әлі қуанышты күндердің болатынын сезінгендей әдемі әсерге бөленді. Өзін табиғаттан бөліп тұрған жалғыз көзді терезеге әлсін көз тастап қояды. Үйғамаққа отырғызған мына қар қашан ериді екен? Тым болмаса даланы көретін. Құтырынған желдің уілі естілмегенмен алапат дауыл соғып тұрғандай. Оны пештің мұржасынан шығатын түтіннің ішке үйірілуінен байқады. Ей, Алла, өзің жарылқай көр жаратқан пендеңді. Аяй көр, Алла. Кенет терезенің алды жап-жарық боп кетті. Ұйтқыта соққан долы боран, үйді көміп тастаған ісіре қарды суырып әкетіп барады. Әп сәтте соқырдай болған қараңғылықтың көзі ашылып, терезеден түскен алтын шапақ күнгірт бөлмеге сәулесін молынан шашып тұрды. Терезенің алдынан қорбаң еткен бірдене өте шықты. Бұл не болды? Адасқан сиыр ма? Бошалаған түйе ме? Не болса да жаны бар нәрсе. Түйе жүнінен тоқылған сырма шапанын киіп, белін буынды. Басына өзі тоқыған әппақ түбіт шәлісін салып далаға беттеді. Ескі сықырлап сыртқа қарай оңай ашылды. Вай, жарық дүние-ай, сені де көрер күн бар екен-ау. Мына моладан шыға алмаспын деп едім. Езу тартқандай болды. Есік алдынан аңның ізі байқалды. 4 аяқты ірі аң. Сол жақ алдыңғы аяғы жараланған. Ізінен қандақтары байқалады. Бұл ненің ісі болды екен? Төңірекке көз жүгіртіп қарап еді, көз ұшына ештеңе ілінбеді. Кешегі боранда ықтап келген мал дейін десе, мұндайда ешкім малын бейсауат жібермейді. Әрі ауыл іргесі алыс. Қатқақтап үйеулі мая шөпке жақындады. Шөп іргелігінен көргені үйелеген ірі қараның орны. Бұл не болды екен деп біраз бас қатырып, күнмен шағылысқан күмістей жылтылдаған қарды уыстап біраз тұрды. Қой, мына құдайдың тегін қарынан су ертіп алайын. Ішерге кірқоң жууға керек. Есік алдында қаңсып тұрған қазанын ашып, әппақ қарды барынша нығыздап толтырды. Үйге кіріп отын алып шықты. Тұтатты. Көк темірді балқытар қас сексеуіл қойсын ба? Нән қазан лезде шүлпілдеген суға толды. Шелек әкеліп қотарып алайын деп тағы да үйге беттеді. Бақыры мен қабақ ожауын қолына алып шыққаны сол, көзіне өзі сенбей қатты да қалды. От алдында дәу қоңыр аю отқа қыздырынып отыр. Жүрегі шам етті. Сасқаннан, «Әй, қашан келіп қалдың? Кімсің?» Қатқыл даусының қалай шығып кеткенін өзі де байқамай қалды. Бір-екі аттап жақындады. Дауыс шыққан жаққа бүкіл денесімен бұрылған аю отырған қалпында гүж етіп алдыңғы сол аяғын көтерді.
Гүп боп ісіп кетіпті. Шөңке кірген аяғы қанталап ісіп тұр. Ай, жазған-ай, жаралы екенсің ғой. Жақындай түсіп жағасында жүретін жуалдызбен табанындағы шөңгені жұлып алды. Аюдың өкірген даусы төңіректі жаңғыртты. Кетер емес, әлдене күткендей. Жібек басындағы бөкебайдың ішіндегі кішкене шаршыны шешіп, аяғын таңып берді. Сол кезде ғана орнынан қозғалған аю жібекке қарап, басын қайта-қайта изеп, жылыстап, алыстай берді. Әй, енді жазылып кетесің, деді аюдың соңынан дауыстап. Жүрегінің неше шым еткенін қайдам, бұл күнде жібектен қорқу, үрку сезімдері тым алыстап кеткен сияқты. Ай, құдіреті күшті Құдайым, өзі өсірген қозысын қасқыр жемес деген маған арналып айтылған екенде. Өткендегі қасқырды да қуған осы болғаны ма? Мая шөпті ықтап жатқанда осы аю болған ғой. О, құдіреті күшті Құдайым. Жібектің аш көңілі тоғайып, қайғысы да селдірей бастағандай. Адам баласы қашанда жақсылыққа тоймайды. Кімнен болсын қамқорлық күтеді, жақсылық күтеді. Аңда болса өзіне қорған болып, сырттай бақылап жүргеніне жүрегі сенген жібектің көңілі тойғандай. Жалғызбын демей қазан көтерді. Ошаққа тезекті молынан салып, ыңылдап ән салудың ырымын жасап, жайлана отырып қолына ұршығын ұстады. Балалық шағын, жастық кезеңін көз алдына келді. Баяғы қой үстіне бозторғай ұялаған мамыражай заманда қыс айлары өзіндік бояуымен әсерледі-ау. Жылқының сүрі мен қазы қартасына тояттаған әулеттің қыз-келіншектері, бәйбіше тоқалдар үлкен үйге жиналып, бір жүн түтіп, бірі кілемнің арқауын иіріп, әндетіп, ертегі қиссаларға кезек беретін. Ертегінің майын тамызып айтатын ділмар шеберлері болушы еді. Әсіресе әсерлісі қазақ ауылға кімдер арқылы жеткені беймәлім шығыс ертегілері мен Алтай әңгімелері болатын. Сонда ертегілердің бірі аю жайлы еді. Аю туралы ертегіні еске алуына бүгінгі оқиға себеп болған сыңайлы. Ертеде орман шетінде қалың қоныстанған ел болыпты. Олар аң аулап, бұғының етімен күнелтеді екен. Жазы өте қысқа бұл өңірде күн қыздау деген шақта орманнан қозы құйрық, түрлі жидектер, таңқурай, бүлдірген, тау жүзімін теріп жеп, бір жасап қалады екен. Таулы орманды жер болған соң аюдың түр-түрі кездеседі. Ішінде жыртқышы да, адамға зияны жоқ момыны да болады. Олар да адам сияқты болғаны ғой. Тау-тас, орман мектебінен өткен, туа бітті табиғатымен біте қайнасқан ауыл тұрғындарының жыртқышқа жем болғаны жоқ. Өте тату тұрыпты. Аюдың адамға, адамдардың аюға зияны тимейді екен. Жидек теруге барған бір жас қызға қоңыр аю ғашық болып қалыпты. Ізінен ере келіп, қайсы үйде тұратынын біліп алыпты. Күн сайын күн ұясына бата салып ұрып жететін аю қызды терезесінен көргеніне мәз болып қайтып жүреді екен. Бір күні кеште қыздың дәрет сындыруға шыққанын аңдып тұрған аю қызды арқалай қашады. Үңгіріне апарып қашып кетпесін дегендей аузын нән таспен бекітіп қойыпты. Қыз алғашында жылап сықтағанмен 3 күннен соң тозаққа да үйренесің дегендей аюдың тұрмыс салтына көндіге бастайды. Аю ертелетіп орман жаққа кетіп, үлкен түйе жапыраққа жемістің түр-түрін орап әкеліп, қыздың көңілін аулапты. Бір күні қолтығына жас киіктің еті мен отын ағаш қыстыра келіпті. Шақпақ таспен тұтатқан отынға түрлі дәрумен шөптермен тұздықталған етті тастап, әбден пістау деген шақта қыздың алдына тас табаққа салып ұсынады. Бірте-бірте аюға бойы үйрене бастаған қыз етті құмарлана, рақаттанып жеп алғысын білдіріпті. Аю қыздың арқасын күнде жалайды екен. Әр жалаған сайын қыз еңкіш тартып, төрт аяқтап жүруге дағдыланады. Бірақ бұл аюға ұнамай, өзі адамдар сияқты екі аяқпен жүруді үйренеді. Ғашықтық не істетпейді десеңізші. Қыз екеуі қолтықтасып орманға бірге барып, кейде олжалы қайтатын көрінеді. Омарташылардың ормандағы шағын бөшкесін көтеріп келіпті бірде. Іші толы бал.
Қыз өз өміріне риза болып жүрген шақта орманға аң атуға келген ауыл жігіттері бір қыздың аюмен жетектесіп жеміс теріп жүргенін көріп, таңданыстарын ауыл адамдарына жаяды. Бұл хабарды естіген қыз ағалары орманға аттанады. Қыз бен аю тұратын үңгірді тауып аңдуға кіріседі. Аю орманға қарай беттегенде үңгірге келіп қызды ауылға алып қашады. Бірақ қыз адам тіршілігіне көндіге алмайды. Олар әзірлеген астан дәм татпайды. Белгісіз әуенмен әндетіп орман жаққа қарайлай беріпті. Қыз жеңгелері неге көңіл күйінің жоқтығынан суыртпақтап сыр тартады. Қыз ләм-мим деп тіл қатпайды. Олар қызды оңаша қалдырып не айтатынын жасырынып тыңдайды. Айналасына қарап, ешкім жоғына көзі жеткен қыз кәдуілгі әуеніне басыпты. Үңгір, үңгір, үңгір еді. Үңгірде болса үйім еді. Аю, аю, аю еді. Аюда болса байым еді деп зарланыпты. Жеңгелері қыз сөзін ағаларына жеткізіпті. Оның елге қосылып адам болмасын білген соң, ағалары қызды қайта орманға апарып тастауға ұйғарым жасапты. Бұлар үңгірге таяғанда үңгір үстіндегі жалпақ таста ет бетінен жатқан аюдың моншақ көз жасы бұршақ болып қатып қалыпты. Жүгіріп барған қыз аюдың өліп қалғанын біліп, аюды құшақтаған қалпы жан тапсырыпты деуші еді ертегішілер. Жібек шаруаның адамы. Жібек ертегіге сенбейді бүгінде. Бірақ терезе тұсынан құрбан етіп бара жатқан аюдың сұлбасына қарап, ойланып тағалатын кездері болмай қалған жоқ. Бірде мүйіз, бірде киіз болған қыз шілдесі де жылжып бара жатыр. Өлгеннің артынан өлмек жоқ екен. Қандай азапты күндерді басынан кешсе де жан тәтті. Жұтаған шүкірге тоймайды. Дегендей, осының бәрінде жібек алласын аузынан тастамай, 90 күн торғудың да мәресіне жеткендей. Көп замай күннің қаһары сынып, жылы леп соқты. Жібек 90 күн тар қапаста қарап отырмапты. Қылдай қылып иірген жүннен жылдарға жететін киім-кешек тоқып үлгеріпті. Түбіт шәліні былай қойғанда желетке кеудеше, қамзол, 2-3 жемпір мен шапанның жеңсізі де, жеңдісі де, тіптен шалбарға шейін бар. Барлығы да шын шебердің қолынан шыққандығын паш еткендей әдемілігімен, нәзіктігімен көз тартады. Ендігі күткені қардың еріп, жердің қараюы ғана болып тұр. Ашық күндері әппақ қарды сықырлатып, жүрегінің түкпірінде шемен боп жатқан молаға қарай аяңдайды. Сөйлеседі, мұңын шағады, жылайды. Кейде сағаттап отырып қалатыны бар. Қар көрпесін қалың жамылған моладан не күйеуінің, не баласының үні естілмейді. Өлгендердің сөйлемейтінін білсе де, тек өз мұңын төгуге баратындығын жібек кейде ескере де бермейді. Жалғыз ізбен қайтып келе жатып, шөмеленің тасасынан шыға келген аюды көрді. Бейне бір қолға үйретілгендей. Түз тағысының жібекке үйірсектеніп алғанына бас қатырып жатқан ол жоқ. Әй, аю, мен жақында кетемін. Мына жерде менің балам мен күйеуім жатыр. Көз қырыңды салып жүрерсің. Бір уақ ошарылып қалған аю әдеттегідей басын екі жағына кезек бұрып, алға жылжып жоқ болып кетті. 2 күндей аюдың сұлбасы көрінбегенге аң аулауға кеткен ғой деп түйіндеді жібек. Күн сайын тысқа шыққан жібек аспан жаққа қолына күн салып қарайды. Ертең ауа райы қандай болатынын болжайды. Батысқа еңкейген күн айналасына шапағын шашып, қызарып батса ертеңіне күн ашық, бірақ ызғарлы болады. Дегенмен биылғы қыс созылып кеткендей, бітпейтіндей. Желтоқсан, қаңтар, ақпан, 3 ай бойына далаға аттап шыға алмаған азапты күндері есіне түссе, азап ойы қаза болады. Алланың санап берген күні бітпей, адамзат баласы өлмейді екен ғой. Таңертең сергек оянған жібек қара шәугімді отқа қойды да сыртқа беттеді. Сықырлауық есіктен тысқа аттағаны сол екен, өз көзіне өзі сенбей тұрып қалды. Үйдің алды толған құндыз терісі. Таңғы күн шұғыласымен шағылысып, жалт-жұлт етеді. Апырай, деді жібек, жағасына қолын апарып. Аспаннан жауған ба өзі? Еленбегенді болмаса кепкен терілер, жеп-жеңіл. Ертеде әулеттің ер кісілері құндыз бөрік кигенде ерекше әрленіп кетуші еді. Аналары шапандарына, қамзолдарына жаға етіп салатын. Ол байлық пен барлықтың белгісі еді.
ертегідегі көп қорлық көрген, соңында ен байлықты иеленген жетім қыздың тағдырын қайталағаным ба? Жоқ, әлде мен ертегілер елінде жүрмін бе? Жібектің ойы онға, санасы санға бөлініп тұрғанда, шөмеле жақтан қоңыр аюдың бұлт еткен бөксесін байқап қалды. Бұл не де болса соның ісі. Құдіреті күшті Құдайымның дәргейіне алып жүргені осы емес пе? Тілі жоқ түз тағысын жіберіп, киелі аңды қамқоры болсын дегендей. Мүмкін жараланып келген сәтіндегі көмегімнің қарымтасы шығар бұл. Шындығында да аю баласы ақылды болып келетіндігі рас та шығар. Баяғы шөп дәрі салатын қапшыққа нығыздап салып жатқандағы жібектің басына келген ой еді бұл.